Айтыс майталмандары Ақжайықта, шахар төріндегі Атамекен өнер ордасында азаттықтың ақтанатты республикалық айтыс өтті. Әр өңірдің мықтылары батыс халқының алдында бар өнерлерін ортаға салды. Айтыстың жылдық қорытындысын жасап, жұрдыдасын түйіндеуге Батыс Қазақстан облысы таңдалғандығы өңір халқы үшін мәртебе. Алыстан аттерлетіп келген айтыскер ақындарды жырға сусаған Ақжайық жұрты жылы шыраймен, ыстық ықыласпен қарсы алды. Бұл өзі дәстүрге айналып, жыл сайын бір қорытынды айтысқа айналып кетті. Мынау Ақжайық өлкесінде жылдың соңында айтыс өткізу деген. Сонымен бәріміз күтетін болдық. Мынау халық қана емес, ақындар да күтетін болды. Осы Ақжайыққа елеңдеп отыратын болдық жылдың соңы болса. Себебі бір керек мәтте көңіл күйменен қуанып қайтамыз. Ақжайыққа деген махаббатымыз біздің бозбала кезімізден басталды ғой. Қадырдың жырын жаттап өстік, Махамбет атамызға еліктеп өстік, біз Ескендірдің әнін тыңдап өстік, Жуанның жаңағы жырыменен кәдімгі сусында өскен халықпыз. Сондықтан бұл Ақжайыққа құрметіміз де махаббатымыз да ерекше. Басты жүлде халықтың ықыласы, халықтың қошаметі, халықтың батасы деп ойлаймын. Халық айтса қалып айтпайды. Сондықтан тәуелсіздіктің ақтаңында елеулі мәселелерді жырына өзегеткен ақындар сахна төрінде өткір өрілген өрнек сөздермен көрерменнің желебесін қоздырды. Тартысты додада шаншу сөздермен бір ақын бір ақыннан асып түссе, қарсыласының да осы алтысын тауып көрермен көңілін дөп басып жатты. Талай дарынды белгілі тұлғалар, батырлар мен ақындарды сусындатқан Ақжайықтың жағасында жайқалған жансаямен айтысқан Мұхтар Ниязов алқалы ел алдында іркілмеді. Бір жағы бәлкімді деп түсінемін, басқа адамдар бұл ұзға бата алмайды. Сонан соң маған келіп салған шығар, үйренбеген жау дұрыс ата алмайды. Артама келгендеше кірісейін, балықтының бірінші бақандайды. Жан сая жатты күшке түсе қоймас, ақсұңқар өз жерінен жерді. Жайықтың ару қызы Жансая Мусина да кезегі келгенде тосылмады. Суырып салма жырымен жауап қатты. Айтысқа 8 жұп, 16 суырып салма айтыскер ақын қатысты. Тартысты өткен бұл жұрдыдасында достық жеңіске жетті. Барлық ақынға 500 мың теңгеден сыйақы берілді. Сондай ақ Батыс Қазақстан облысының әкімі қолынан алғыс хаттар табысталды. Қаламқас Бесенғалиқызы, Эльмира Рахмешова, Марлен Искалиев, Асылбек Абекенов, ТДК, 42 телеарнасы.